Армысыздар, Алаутелер арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тажымұханова. Қостанайлы кәсіпкерлер өнімдерді экспортқа шығаруға мемлекеттен көмек сұрайды. Кәсіпкерлердің сөзінше 2019 жылға жоспарланған сома олардың мәселелерін толықтай шеше алмайды. Ең басты түйткіл көлік шығындары. Костанай облысының кәсіпкерлер палатасы жергілікті бизнесмендердің нарыққа қолжетімділігін қамтамасыз ету бойынша маркетингтік зерттеулер жүргізді. Көлік құрастыру, металды өңдеу, тағам және химия өндірісі, құрылыс индустриясы, жиһаз және целлюлозды қағаз өндіріс саласындағы 137 кәсіпорын қатысты. Облыс әкімдіктерімен бірлесе отырып жүргізілген сауалнама аяқталды. Оның нәтижелері бойынша 380 кәсіпорында өндірістің орташа жүктемесі 70% құрады. Толық күшіне ену үшін біздің өндірушілердің қаржыландырудағы қажеттілігі 133,8 миллиард теңгені құрайды. Олардың айналдыру қаржысын толтыруға 78%, 104,2 миллиард теңге және негізгі қаржы және жаңғыруға сатып алу үшін 22%, 29,6 миллиард теңге, деді Қостанай облысының кәсіпкерлер палатасының директоры Мұрат Абенов. Оның үстіне нарықтың негізгі драйверлері болып экспорт және ішкі сұраныс болып отыр. Биылғы жылы қостанайлық кәсіпорындар экспортқа 330,7 миллиард теңгеге өнім жіберген, ал ел ішінде 780 миллиард теңгеге өнім сатқан. Биылғы жылы кәсіпкерлер палатасы жергілікті экспортшыларға 1,5 миллиард теңгеге көмек көрсеткен. 2019 жылы экспорт көмек көрсету құралдары кеңейтілген. 5 миллиард теңгеге экспортшыларға сервистік көмекке 5 миллиард теңге бөлініп, олардың шығынын өтеуге 10 миллиард теңге қайтарылды. Бұл өте аз. Мәселе мынада: 15 миллиард теңгенің 5 миллиард теңгесі көмек және 1 миллиарды тасымал шығындары. Бұл барлық ел бойынша экспорттық экономиканы бір қалыпқа келтіру үшін өте аз. Функционал бойынша шешу керек, дейді қостанайлық ұн тарту комбинаты акционерлік қоғамының бас директоры Александр Микетко. Кәсіпкерлер палатасындағылар шығындарды қайтаруға бөлінген қаржы аясында өсу мен сертификаттауға арналған шығындардан бөлек өндірілетін өнеркәсіп өнімдерін экспорттау кезіндегі тасымал шығындарының 50% қайтаратын жаңа тетік бар екендігін айтады. Сонымен қатар шетел стандарттары, тауар жайлы электронды сертификаттардың берілуі, ветеринарлық және санитарлық құжаттар, экспортқа рұқсаттама және халықаралық нарық туралы сараптама жиналатын экспортшының бірыңғай порталы құрылады. Қазақстандықтардан 2019 жылдың 1-ші қаңтарына дейін ұялы телефондарын тіркеуді сұрайды, әйтпесе байланыстан ажыратылады. Ал өздерінің ұялы телефондарын сату кезінде тұрғындар алдымен телефонды тіркеуден алу қажет. Байланыс саласында тағы қандай өзгерістердің болатынын тілшіміз баяндайды. Ұялы байланыс желісі жаңа жылғы түнде өшірілмейді. Ақпарат және коммуникация министрлігінде Қазақстан тұрғындарының оның орнына ұялы телефонда орнатылған сим-картаға автоматты тіркеу күтіп тұрғанын айтады. Тіркеу немесе қайта тіркеу үрдісі негізінде бірдей, бірақ қайта тіркеу кезінде бұрынғы қожайыннан келісім алу керек. 14 жастан 18-ге дейінгі кәмелеттік жасқа толмағандардың ұялы желісінің абоненттік құрылғысының тіркеуі олардың заңды өкілдерінің келісімі кезінде жүргізіледі. Ал бұл жасқа толмаған азаматтардың тіркеу үрдісі олардың заңды өкілдерінің атына жасалады, дейді Ақпарат және коммуникация министрлігінің телекоммуникация комитетінің төрағасының міндетін атқарушы Виталий Ярошенко. Имей-код бұл сим-картаның әр слотына арналған сериялық телефон номері. Сол себепті сим-картаның тіркелуі ол орналасқан слотқа жүргізіледі. Егер пайдаланушы олардың орнын ауыстырса, оператор тексеріс жүргізіп, олар базада бар ақпаратқа сай екендігіне көз жетеді. Егер бұл жаңа құрылғы болса, сіз сол үрдісті қайтадан өтесіз, ЖСН номерін теріп операторға жолдайсыз. Сіздің ЖСН номеріңізді біліп, сим-картаның иінін көріп, оның сіздікі екенін көз жеткізуге болады. Осыдан соң оператор телефонның расымен сіздікі екендігін тексереді. Егер ЖСН номерлері сәйкес келсе, яғни бұл құрылғыны басқа біреу бөтен ЖСН номермен тіркесе, сіздің сұранымыңыз қабылданбай, телефон сөніп қалады. Базаның жұмысы осындай. Бұл үрдіс ұялы телефондар ұрлығын азайтады және ішкі істер органдарының жұмысын жеңілдетеді, дейді министрлікте. Сонымен қатар ел тұрғындарына егер ұялы телефон номерлерін ұзақ пайдаланбаса, ол базадан өшіріліп қалуы мүмкін екендігін еске салуда. Біздің желіде жарты жылдан астам пайдаланылмаған номерлер базадан өшіріледі. Сол себепті мүмкіндік бар кезде, егер мерзім өтпесе, номер қайта қалпына келеді. Егер мерзім өтіп кетсе, номер ақпараты өшіріліп, біраз уақыттан соң ол қайтадан сатылымға шығады. Сол себепті бұл сим-карталарды жылдап сақтаудың қажеті жоқ. Егер бұрын бұл номерлер 2 жылдан 1 жылдан сақталып жататын, қазір бұл мерзім қысқарды, жарты жылдан көп емес, дейді Кисел акционерлік қоғамдығының мемлекеттік билік органдарымен байланыс бойынша сарапшысы Аслан Абжақов. Пройден, то данные номера уже удаляются и через какое-то время будут повторно выставлены на продажу. Поэтому нельзя эти симки хранить годами. То есть раньше, да, номера хранились по 2 года, по 1 год. Сейчас этот срок еще короче, то есть полгода, не более. Ал бұрын пайдаланылған ұялы телефон сатып алу кезінде министрлікте ол тіркеуден алынғандығын тексеруге кеңес береді. Егер ол басқа біреуге тіркелген болса, өз операторыңыздың офисіне бару керек, әйтпесе телефонның сөніп қалу қаупі бар. Қазір жарнамаға кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.